Кейбір жатағымға кетудің жолдарын қарап отырсаң, сол жағдайы жоқтығынан біреулердің көмектесемін дегеніне еріп кеткеннен кейін барып жатағымдардың өкілдерінен болып шыға келіп жатқан жайты бар. Сол үшін мешіттің жанынан қайырымдылық орталығын аштық. Қайырымдылық орталығы әркім үйінде бір екі киіп, киімге қалған киімдері болып жатады, сұрап қойып қайда баратынын, апарып тастайтынын білмей жатады. Міне осындай киімдердің барлығы сол орталыққа келіп тапсырады. Ол орталықтан біз сұрыптап, барлығын қарап, адамдарға жарайды ау деген жаңасы бар оның ішінде, және бір екі келгендері бар. Соның бәрін апта сайын жатағы мүмкіндері болсын, бізде тізімде тұрған жұмсаммен келгендері бар мысалы, және де басқа тұрғылықты әлеуметтік жағдайы төмен отбасыларына тегін таратамыз. Яғни бұл апта сайын болады. 50-60-70 отбасы келіп, өзінің балаларын сол жерден аяқ киімдей, қысқы киімдей, барлығын сол жерден алып кететін мүмкіндік. Абай айтқанда, адамзаттың бәрі сол бауырым деген, бәріне бірдей екенімізді көрсету мақсатта қайырымдылық. Яғни жатағымның алын алудың бір жолы осы.